Джон Кехо «Түйсігіңмен ойлай біл», 7 бөлім. Түйсік. Біздің түйсігімізде әлемді төңкеретін күш жатыр. Уильям Джеймс. Адам миы екі бет бейнеден тұрады. Менің бұған дейін айтқандарымның бәрі санаға байланысты. Енді сіздерді мидың екінші жағымен, сиқырлы да тылсым түйсікпен таныстыру уақыты келді. Түйсіктің күші таң қаларлық. Оның адам ағзасының маңызды деген қан айналымнан бастап ас қорытуға дейінгі функцияларын бақылап, басқарып отыратыны баршаға мәлім. Сонымен қатар адамда болған барлық жағдайлар түйсікте сақталып қалады. Мұнда бізде болған әр жағдай тіркеледі. Сонымен қатар онымен байланысқан сезімдер мен ойлар да тіркеледі. Осы түйсік адамның іс-әрекетіне бағыт бағдар беріп, көп жағдайда өз көмегін тигізеді. Ол ішкі дауыс, түс, сезімдер арқылы бізге қажетті идеялар мен шешімдерді көрсетеді. Бір рет осы керемет қабілеттілікті ашқан соң адам кез келген жағдайда өзін дәрменсіз сезінбейді. Демек, осы түйсік жүйелі түрде қайталанып отыратын ой импульстерінің, сезімдер мен эмоциялардың физикалық эквивалентте материалдануына көмек беретін тетік болып саналады. Сіз жүзеге асырғыңыз келген жоспарды, ойды немесе сезімді санаңызда сақтауыңызға болады. Нәтижесінде ойлағаныңыздың материалды эквивалентін аласыз. Түйсік құнарлы әрі әр уақытта сізге жәрдем бере алады. Бірақ тек шектеулі адамдар ғана оның күшін пайдалана алады. Сана мен түйсіктің қоршаған шынайы өмірде бірге қалай жұмыс жасайтынын көрсету үшін мен тағы да сәйкестікке жүгінемін. Түйсік өзіне тастаған кез келген дәнекті қабылдайтын құнарлы топырақ сияқты. Сіздің ойларыңыз бен көзқарастарыңыз бұл осы топыраққа тұрақты түрде егілетін дән. Олардан бидай масақтары сияқты сіздің еккеніңіз өсіп шығады. Не ексең, соны орасың. Бұл заңдылық. Есіңізде ұстаңыз, сана бұл бағбан. Ал сіздің міндетіңіз сіздің ішкі бағыңызға не енуі керектігін түсініп, оны сұрыптап алу. Өкінішке орай, көпшілігі бағбанның осы рөлін түсіне бермейді. Себебі оларға соны ешкім де түсіндірмеді. Сұрыптаумен айналыспасақ, біз жақсы, жаман дәннің ішкі бақшамызға енуіне жол береміз. Ал олар өз кезегінде бізбен шынайы өмірде болып жатқан жағдайлардың себепшісі болып саналады. Осы өмірде жолыңыздың болуы мен болмауын түсіну мақсатында өзіңіздің ішкі жан дүниеңізге үңілген жөн. Түйсік тыңдамайды. Ол бәрін аса құштарлықпен орындайды. Байлық, сәттілік болсын, немесе сәтсіздікпен ауру болса да. Себебі біз өзіміздің санамызда осы ойларды қалыптастырдық. Түйсік қалыптасқан ойларды қабылдайды. Ал осы ойларға қатысты сіздің позитивті немесе негативті қарым-қатынасыңызды ажыратып отырмайды. Ол сана сияқты жағдайды бағалай алмайды, жағдаймен даудамайға түспейді. Егер де сіз өз өміріңізді өзгерткіңіз келсе, онда себебін іздеу қажет. Сіз өз санаңызды қалай пайдаланасыз? Сіздің ойлау образыңызбен көзге елестетуіңіз қалай болмақ? Сіз бір уақытта позитивті және негативті ойлай алмайсыз. Белгілі бір уақытта ойлаудың бір түрі басым болып келеді. Ойлау образы әдетке айналады. Сондықтан да сіз позитивті ойлар әрдайым басым болуын қадағалап отырыңыз. Сыртқы жағдайды өзгерту үшін ең алдымен ішкі жан дүниеңізді өзгерту керек. Адамдардың көпшілігі сыртқы жағдайды өзгертуге тырысады. Егер де ойларыңыз бен көзқарасыңызды өзгертпесеңіз, онда бұл талпынысыңыз еш нәтиже бермейді, немесе шамалы уақытқа дейін ғана нәтиже береді. Осыны түсінсеңіз, сіздің алдыңызда жақсы өмірге кристалды таза жол басталады. Сәттілік, бақыт, денсаулық, әл-ауқат туралы ойлауды дағдыға айналдырыңыз. Қорқыныш пен алаңдау ойларынан арылыңыз. Сіздің санаңыз жақсылықты күтумен өмір сүрсін. Осы орайда сіздің санаңыздың өмірде алғыңыз келген армандары толтырады. Осы кезде сізге әдет заңы көмекке келеді. Аталмыш кітапта баяндалған жаттығуларды күнделікті орындауды әдетке айналдырыңыз. Бір бөлімнен кейін келесі бөлімді оқумен шектелмеңіз. Мұнда баяндалған тәсілдерді өзіңіздің өміріңіздің бір бөлшегі ретінде қалыптастырыңыз. Су өзі құйылған ыдыстың, вазаның, стаканның немесе өзен арнасының формасына енеді. Сол сияқты сіздің түйсігіңіз де күнделікті ойларыңызда қандай ойды қалыптастырасыз, ол соны қабылдайды. Демек, осылай сіздің тағдырыңыз жасалады. Сіздің өміріңіз өзіңіздің қолыңызда. Және де сіз оны өзіңіз қалағандай етіп жасай аласыз. Синхрондық. Түйсік сіздің қалағаныңызды береді. Сондықтан да күнделікті сіздің өміріңізде болып жатқан қуанышты өзгерістерді елестетіп отырыңыз. Сіздің құдіретті ішкі серіктесіңіз сіздің мақсаттарыңызды орындау үшін сізді қажетті адамдармен және тиісті жағдайлармен жолықтырып отырады. Джозеф Кемпбелл айтқандай, мыңдаған көрінбейтін қолдар сізге көмекке келеді. Білмеген адам үшін синхрондық күтпеген жағдай немесе құт ретінде көрінуі мүмкін. Бірақ бұл екеуінің еш қатысы жоқ. Бұл сіздің ойларыңыздың әсері арқылы жаратылыс заңдарының жұмыс жасауының нәтижесі. Мен олардың жұмыс жасау қағидасын түсіндірейін. Мен кітаптың алғашқы парақтарында барлық материалды дүние энергия бөлшектерінен тұрады деп түсіндірген болатынмын. Біз алып энергетика жүйесінде өмір сүреміз. Сіз түйсігіңіз сәттілікке бағытталған кезде бұл барлық энергетика жүйесінде энергия жаңғырығын тудырады. Түйсік үзіліссіз түрде сәттілік энергиясының толқуын қабылдап отырады. Сіздің мақсатыңызға жетуге көмектесетін адамдар мен жағдайларды сізге жақындатып отырады. Айта кеткен жөн, егер де сіз негативті бағытта ойласаңыз, онда түйсік сізді сәтсіздікке ұшырайтындай жағдай жасайды. Ол ойларды таңдамайды, оларды ажырата алмайды, тек қана сіздің миыңыздағы үміт, қорқыныш, армандарыңызбен жұмыс жасайды. Қуанышқа орай, адамдар адамның миы бағынатын материалды өмір мен заңдылықтарды түсіне бастады. Бірнеше жылдар бұрын бұл идея біз ойларымыз арқылы шынайы өмірді жасап, өзіміз қалаған өмірді өзімізге жақындату мүмкін емес болып көрінді. Бүгінгі таңда бұл проблемаға көзқарас өзгерді және адамдар осы процестің қалай жұмыс жасайтынын түсінді. Біздің ойларымыз энергия жиынтығы ретінде өмір сүріп, бұл жерде бірнеше рет қайталанған ойлар, образдар, көзқарастар, көзге елестету, армандар туралы айтылып отыр. Шынайы өмірге әсер етеді. Сонымен қатар, егер де осы процесс туралы ойлансаңыз, онда басқаша болудың мүмкін еместігіне көзіңіз жетеді. Себебі өмірде бәрі байланыста болады. Мен тағы да осы маңызды ойды қайталағым келеді. Сіз шынайы өмірде қалаған оң образыңызбен өзіңіздің байланыстырсаңыз, сіздің түйсігіңіз оған жауап қатады. Сіздің күнделікті ойлау образыңыз бен сіздегі ойлау образдың басым түсетіні сізді қоршаған шынайы өмірді, яғни сіздің қайталанбас өміріңізді жасайды. Әлем бізге қол ұшын береді. Ал біз тек қана оның берген көмегінің бір кішкентай бөлшегін ғана аламыз. Бірақ бұл жағдайды өзгертуге болады. Сіз өзіңіздің өмір заңдылығыңызды және олардың сізге қалай жұмыс жасайтынын түсінсеңіз, сіз ықыласпен оларды қабылдап алар едіңіз. Бүгінгі күннен бастап миыңызда өзіңіздің қалағаныңыз туралы ойларды қалыптастыра бастаңыз. Егер де сізді осы істен ештеңе алаңдатпаса, біраз уақыт өткен соң сіз алдыңызда синхрондық есіктерінің ашылып жатқанына таң қаласыз. Бұл жайында Гималайды зерттеуші Мюррей былай дейді. Адам өзіне сенген жағдайда көрегендік шетте қалмайды. Егер де адам бір істі жасамаса, онда бұл істер адамға қатысты болмас еді. Ол адамдарды көмекке шақыратын жағдайға тап болады. Өзі үміттенген материалды көмек те келеді. Егер де сіз осы ақиқатты түсінсеңіз, сіздің алдыңызда әлем байлығы ашылады. Қуатты түйсік сіздің бұйрықтарыңызды күтеді.